Қауіпсіздік ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін құстарды үркітіп, рекрутингпен айналысамыз. Студенттер мен зейнеткерлерге арналған жұмыс. Бұл желілік бизнес емес. Қазақстандық стартап халықтың әлеуметтік қорғалмаған тобын еңбекке тарту үшін арнайы бағдарлама жасады. Нидерланд құрастырушыларының жобасы құстарды үркітуге арналған жыртқыш робот таныстырылды. Аталмыш құлтемірлер әуежай үстімен ұшатын құстарды үркітетін болады. Нидерландылық компания қашықтықтан басқарылатын механикалық құс жасап шығарды. Робот құрастырушылардың айтуынша, олардың туындысы ұшақтарды апаттан сақтауға сеп болмақ. Сарапшылардың айтуынша, ұшақтардың құспен соқтығысуынан әуе компаниялары миллиардтаған доллар шығынға батады. 2009 жылы бір үйір қаздың жолаушылар лайнеріне соғылуынан апатты жағдай тіркеліп, ұшақ Гудзон өзеніне қонған болатын. Туэнте университетінің еншілес компаниясы Clear Flight Solutions Robert-ті таныстырды. Қол темір құс ителгі лашынға ұқсайды. Аталған жыртқыш әлемге кең таралған. Жобаны әзірлегендер оның тірі құс секілді ұшу қасиеті қажетті нәтижеге қол жеткізеді деп отыр. Құстар өзінің жауын көрген соң әуежайдың ұшып қону жолағының маңындағы жерге жақындамай алысқа ұшып кетуі тиіс. Қазір Роберт оператор арқылы басқарылады, бірақ біз робот құс тетіктерді бағдарғалы отырып, қажетті ауданда ұшу үшін автономды басқару режимін енгізбекшіміз. Робо лашынды жасаушылардың айтуынша, қол темір егістік алқабына шабуылдайтын құстарды үркіту үшін шаруаларға да өте қажет болады. Сонымен қатар, олар сырт пішіні америкалық ақбас қыраннан аумайтын робо құстың тағы бір нұсқасын жасауды жоспарлап отыр. Ол әуежай маңында ұшып жүрген қас секілді әрі құстарды қуалауға көмектеседі. Зейнеткерлер мен студенттерге, мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы жұмыс. Енді осы азаматтарға жұмыс іздеу жеңіл болмақ. Алматылық стартаперлер жұмыспен қамтуға арналған мобильді қосымшаны іске қосты. Аталмыш жоба бейресми жұмыспен қамту нарығына бағытталған. Толығырақ сюжетте. Диплом мен жұмыс өтілі жоқ делік. Бірақ бұл шешімі табылатын мәселе. Ол үшін Jobber мобильді қосымшасын жүктеп алу керек. Жұмыс барлығына табылады деп сенеді жоба авторлары. Осы қосымшаның көмегімен жұмыс іздеушілер мен жұмыс берушілер бір-бірін жылдам таба алады. Бірінші деңгейдің біршама тапсырмасын орындаған соң, сіз екінші деңгейге өтесіз. Егер сіз оның тапсырмасында уақытында сапалы орындасаңыз, рейтинг көрсеткіші жақсы болады да, жаңа деңгейге көтерілесіз. Үшінші деңгейде жалақыңыз бен жұмыстың көптігі де өзгеретін болады. Аплет мансаптың жоғарылауында қадағалайды. Елімізде өзін-өзі қамтығандар саны 900 мыңға жуық. Ал зейнеткерлер секілді жекелеген санаттағы азаматтарды ресми түрде жұмысқа алмайтындықтан, аталмыш қосымшаға сұраныш жоғары болатынына жоба әзірлеушілері сенімді. Жұмыспен қамтудың бересмен арғында жастар мен кәрілер, яғни зейнеткерлік жасқа жеткендер санаты жұмысқа тартылған. Анықтағанымызда өте қызықты ғылыми қорытындыға келдік. Осы тұрғыдан біз екі санаттың жұмыс табуына бағытталатын қандай да бір жоба табуға тырыстық. Жобаның ерекшелігі қызметкерлер платформа жұмысын жүргізіп қана қоймай, олардың егде жастағы адамдардың IT сауаттылығын арттыру мақсатында жекелей кеңес беруге арналған арнайы кеңсесі болады. Жұмыс іздеушілерге арналған барлық қызмет тегін көрсетіледі. Олар ресми жұмысқа орналасады. Тұңғыш президент қорының грантын ұтып алған зейнеткерлер мен студенттерге және үй шаруасындағы әйелдерді жұмысқа тұрғызуға арналған стартап жаз соңына дейін Қазақстан нарығында іске қосылмақ. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмәм. Қаперіңізде болсын. Егер сіз технологиялық стартаптың негізін қалап, тиімдері бірегей жобаны ойлап тапсаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады. Келесі кездескенше.